Эй, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге болған Казмус арнаға тіркелеміз және лайк басуды ұмытпаймыз. Достар, бүгін біз деген өз выживаниеміздің екінші сериясын жасайтын боламыз. Бұл алдыңдағы выживание сұрасаңыздар, достар, алдыңғы выживание мері өшіп қалған. Қап, достар, енді басқа выживание жасайтын болдық. Сондықтан да, ал давайте арнаға тіркелеміз және лайк басуды ұмытпаймыз. Ал видеомызды бастаймыз. Достар, давайте бірінші ағаш жинайық. Сол баяғыда ой. Соның өмірі деген видео шықты. Немесе шығайын деп жатыр, достар. Давайте соны көрейік. Уже өрмекшілердің дауысы шығып жатқан сияқты. Жатқан білмеймін. Давайте лайк арна видеоларға лайк. Ей, палканы қақтан түсті. Білмейтін достар, мұны достар, давайте алдыңғы бірде бірде бес, бір точка бір, 1.1.5-пен ойнаған тұғым, ал қазір 1.11.4 ойнаған достар. Давайте арнаға тіркелеміз, давайте смело лайк и подписаться, достар. Қанекей, ағашымыз жететін сияқты. Давайте сындырып көрейік. Болмайды. Ох, ой. Сөйтіп ойналмаса болды ғой, достар. Сөйтіп ойнап отырған жоқпын мен қазір. Даже емес. Ой, сен ғой қақайтын қылмайсың бәрібір. По-любому. Құтылып кетпесең болды енді. Достар, уже төсек жасап аласың ғой. Бірден төсек жасап аласың ғой. Қатты ұшып кетті. Достар, осы өрмекшіні жек көремін мен ше. Қанекей, достар, арнаға тіркеліп лайк басып болсақ, видеомызды жалғастырып көре берейікші, достар. Достар, бұл басқа киетін емес екен. Жоқ, артық керек екен. Не ғана босқа болды. Ал, достар, давайте үй суға береміз ау деймін. Осы жерге спаун пойнт жасап аламыз ба, бір бірін қалайық, достар. Давайте үй суға берейік. Үй суға береміз. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3 болып қойды. Алдыңғы выживание сияқты кішкентай қылмаймыз, бұл жолы дәу қылуымыз қажет. Нужен дәу болмауы да мүмкін бұл жерше. Давайте арнаға тіркеліп лайк басып болсақ, видеомызды жалғастырып көре береміз. Е, достар, бізге смело, давайте смело лайк теңдеу үшін ағаш жинайын деп отырсақ. Е, достар, и представьте, ешпелеміз жоқ, достар. Давайте, болмаса бір екі ағаш болсын. Осыны сетке ойнамасын. Тура бір сетевой еді, сет қатып қалды. Достар, давайте сұрақтар болса, бір пайда қыл десеңіздер, давайте комментарий жазамыз. Бұл 8 жетеді. Үйге де жету керек, бұдан бірде-бірде модтар көп болады, достар. Бірде он бірде дегенім негізі қателесіп жатқаным. Осыны жасау керек қой, бірінші, достар, бізге. Қара есік жасады екен бұдан, достар. Осы есік өте маған ұнайды, осы есік, достар. Кімге ұнайды осы қара есік? Давайте комментарийға жазып кетейік. Бір сұмдық жасайық, қайтпесе ертеңге кетпей қалмасын. Мынаны салайық, мынаны салайық, мынаны салайық. И б, достар, бізде төсек істей алады екенбіз ғой. Неге біз қиналып жатырмық? В общем, төсек и сосын мынаны бүйтіп тұрамыз да, мына жерге қоямыз. Давайте, достар, смело лайк и подписаться. Достар, осы жерде видеомызды аяқтайтын сияқтымыз. Давайте, достар, мынаға тіркелеміз и лайк басуды ұмытпаймыз. Давайте смело лайк и подписаться, достар. Достар, егіндігі бөлімі шықсын десеңіздер, давайте лайк. Мир өшіп қалмасын десеңіздер, ең болмаса смело лайк, достар. Және де сау болыңыздар.